Тікелей эфирде жаңалықтар. Қылмысқа қарсы күресті тиімді ұйымдастыру қажет. Бұған дейін жүргізілген профилактикалық шаралардан нәтиже аз. Өйткені аса ауыр интернет алаяқтық пен есірткі қылмысына қатысты деректер көбейген. Бұл туралы облыстық прокуратураның бастамасымен өткен алқа отырысында айтылды. Тақырыпты тілшіміз Қозы Көрпеш Жасарал ұлы тарқатады. Аймақта құқық бұзушылықтың алдын алуға қомақты қаржы қаралып келеді. Мәселен, көшелерге 2,8 миллиард теңгеге бейне бақылау камералары орнатылған. Құзырлы органның материалдық техникалық базасы жыл сайын жаңарып жатыр. Алайда аймақта қылмыстық ахуал реттелді деуге келмейді. Нақты айтқанда аса ауыр қылмыстар 16%-ға, онша ауыр емес қылмыстар 7%-ға, алаяқтық қылмыстар 5%-ға, интернет алаяқтық 35%-ға. Зорлау 37%-ға, оның ішінде кәмелетке толмағандардың жыныстық қол сұғылмаушылығына қарсы 7%-ға, қорқытып алу 32%-ға, қарақшылық 100%-ға, есірткі қылмыстары 22%-ға, отбасы-тұрмыстық қатынастарда қылмыстар 335%-ға едәуір өсіп отыр. Бұған қоса отбасылық жанжалға қатысты құқық бұзушылықтар да жиелеген. Бұл санаттағы қылмыс 4 есеге ұлғайған. Көп жағдайда әйелдер мен балалар жапа шеккен. Заң қатайса да, зәбір көрген жандардың қатары азаяр емес. Әкімшілік істерде белең алған. Жалпы қылмыстың өсуіне құзырлы орган өкілі бірнеше себеп барын айтады. Қылмыстардың өсуінің негізгі себептерінің бірі халық санының көбеюіне байланысты патрульді полиция штаттық біліктерінің жетіспеушілігі. Яғни нормативке сәйкес облыс орталығында 396 бағытта бөлетін болсақ, соның 166 бағытын ғана жауын, яғни 42% ғана жауып, штат санымен жауып келе жатырмыз. Жиында кәмелетке толмағандарға қарсы қылмысты болдырмау мәселесі де сөз болды. Сондай-ақ қала аудан әкімдіктерінде құрылған құқық бұзушылық профилактикасы жөніндегі ведомствоаралық комиссияның қызметіне де сын айтылды. Ортақ іске енжарлық танытуға болмайды, деді облыс прокуроры. Осы жұмысқа белсенді бәрі қоғам қатысу керек. Оның тек қана құқық қорғау органдары емес, жергілікті атқарушы органдары емес, оның ішінде ата-аналардың да рөлі ерекше. Бұл бәріміз ортақ проблема деп саналады. Профилактикалық жұмыстар бірнеше бағытта орындалу керек. Ең біріншіден ол түсіндірме жұмыстар. Президентіміз өзінің жолдауында айтып кетті ғой. Заң мен тәртіп. Нөлдік төзімділік болу керек қылмыстарға. Алқа отырысында профилактикалық шараларды күшейту, қылмысқа қарсы күресте жаңа тәсілдерді енгізу жөнінде тапсырмалар берілді. Қозы Көрпеш, Жасарал ұлы, Талғат Әлменов, Еркебұлан Шәукенбаев, Қызылорда телеарнасы.